қазақстанда ешқандай өзгеріс жоқ жиырмасыншы қараша әдеттегідей кезектен тыс заңсыз президенттік сайлау өтеді еліміздегі болып жатқан проблемаларды шешетін адам жоқ шешетін билік жоқ халықтың тұрмыс тіршілігі күннен күнге барады экономикалық тұрмыс тіршілігін жағдайын көтеретіндей осы жемқор билікке қарсы күресетіндей белгілі бір әйгілі оппонент те жоқ өздеріңіз білесіздер осы президенттік сайлауға қатысқысы келетін шынымен де осы билікке қарсы оппоненттердің ешқайсысын өткізбейді ал қазіргі осы тоқаевқа қарсы оппонент болып жатқан өтірік оппоненттердің барлығы қуыршақ екені белгілі қайдағы бір жоқ жигули қайдағы бір жоқ таныс емес адамдар өмірі ешқайда көрмеген біз өтірік президент боламыз халықтың тұрмыс тіршілігін шешеміз деген өтірігін айтып жатыр өздеріңіз білесіздер құрметті қазақстандықтар тоқаев қаңтар айында бейбіт шеруге шыққан халықты қырыңдар өлтіріңдер жойыңдар деп бұйрық беріп қаншама жасөспірім кішкентай бала шағаларды аға әпкелерімізді ап, ата апаларымызды қаншама жас қазақстан қазақстандық бауырларымызды атып өлтіріп тастағанын және де сондай ақ сол қаңтар оқиғасынан бері ешқандай да халықты азаптауға өлтіруге ұрып соғуға қатысқандардың ешқайсысы жазаланған жоқ себебі билік басындағы отырған жемқорларға ол керек емес себебі олар халыққа қарсы саясатын жүргізіп жатыр ендігі достар сіздер сұрақ қоюларыңыз мүмкін иә не істейміз иә билік жемқор өңкей жағымпаздар қолымыздан не келеді біздің қандай мүмкіндігіміз бар бұл болып жатқан проблемаларды қалай өзгертеміз елімізді қалай дамуға жетелейміз қалай дамытамыз деген сұрақтарыңыз туындауы мүмкін сол себепті құрметті достар қазақстан оппозициясының үйлестіру комитеті осы алдағы болатын 20-ші қараша күнгі президенттік сайлауда қалай іс әрекет ету керектігі жайлы және де осы 20-ші қараша күні біздің қолымызда осы жемқор билікті бейбіт түрде көзін құртып жоятын мүмкіндігіміз бар себебі 20- қараша президенттік сайлауға миллиондаған халықтың емін еркін келіп емін еркін е, қаз, әр қалаларда жүретін мүмкіндіктері болады сол мүмкіндікті жіберіп алмай құрметті қазақстандықтар барлығыңызды осы жемқор билікпен күресуге шақырамын осы видеоны соңына дейін көріп біздің каналдарға лайк басып өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса болмаса идеяларыңыз болса комментарий жазып біздің каналдарға тіркеліп осы видеоны достарыңызбен жақындарыңызбен бөлісіңіздер 20 қараша заңсыз пр... президенттік сайлауда осы биліктің көзін құртайыға ғайын. ендеше бастайық режимді бейбіт жолмен құлату үшін жасалатын іс шаралар алгоритмі мен қазір сізге бірінші астана қаласы бойынша қандай іс шаралар жасау керектігі жайлы айтып беремін билікке наразы қалалық, қалалық әкімдік алдына жиналады Өзеріңіз білесіздер бұл жемқор жиені өзгертудің бір ғана жолы бар ол бейбіт түрде көпшілік болып бір жұдырықтай халық болып ауыз бірігіп алаңға шығып биліктің көзін құрту міне тек қана осындай ә, митингтер арқылы біз елімізді өзгерте аламыз өзіміздің тұрмыс тіршілігімізді жағдайымызды өзгерте аламыз сол үшін міне билік ә, билікке наразы халық қалалық әкімдік алдына жиналады екіншіден адам саны елу мыңға жеткенде шерушілер әкімшілік ғимаратына кіреді үшінші билік уақытша үкіметті құрайтын белгілі азаматтық қоғам өкілдерімен яшық жетекшілерінен арасынан шыққан наразылардың қолына өтеді осы наразылардың қолына билік өткеннен кейін уақытша үкімет астана қаласының әкімін уақытша әкімін тағайындайды уақытша үкімет құрылып астана қаласының уақытша әкімі тағайындалғаннан кейін бұл жайлы әлеуметтік желілерде хабарланады алтыншы республикалық және жергілікті құқық қорғау органдары мемлекеттік күзет қызметі ішкі істер министрлігі ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратура қорғаныс министрлігі ұлттық ұлан арнайы операция жасақтары сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі басшыларының барлық орынбасарлары астана қаласының әкімдігіне келіп уақытша үкіметке бағынатындығы жайлы көпшілік алдына хабарлауға міндетті міне осы іс шараларды жасағаннан кейін уақытша үкімет келесі қаулыларды қабылдайтын болады ол қаулылар бұлай. бірінші уақытша үкімет тізімдегі адамдарды қамауға алу туралы жарлықтар шығарады ол нұрсұлтан назарбаев қасым жомарт тоқаев тимур кулибаев дариға Назарбаеван, болат Назарбаев, самат әбішті президент әкімшілігінің басшысы нұртілеуді мемлекет құзет қызметінің басшысы исабековті премьер министр смайловты қауіпсіздік кеңесінің хатшысы нұрдәулетовті бас прокурор асыловты ішкі істер министрі ахметжановты ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Сағымбетовты, қазақстан республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігінің төрағасы Бектеновты, қорғаныс министрі жақсылықовты және де жаңылызен қасапшысы Қау Мухамбет қасымовты қамауға алу туралы жаңағы қаулылар шығарады жариялайды не себепті бұл адамдарды қамауға алуымыз керек себебі құрметті достар билік осы адамдардың қолында шоғыр, шоғырланған мысалға нұрсұлтан назарбаев тоқаевқа бұйрық берсе тоқаев әрі қарай бұйрық берсе содан солай жаңағы қауіпсіздік кеңесінің жаңағы төрағасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы жаңағы өзінің орынбасарлары бар полиция қызметкерлері бар соларға бұйрық беріп халықты атыңдар қырыңдар ананы қамаңдар ананы алып кетіңдер деген бұйрықты осы адамдар береді міне осындай қылмыстық бұйрық болмас үшін сондай қылмыс қайталанбас үшін міне осылардың барлығын сразу қамауға алу керек одан кейін барлық министрлердің облыстардың қалалардың ауылдардың кенттер мен аудандардың әкімдерінің барлық мемлекеттік органдардың ұлттық компаниялардың басшыларының өкілеттігін тоқтату туралы қа қаулы қабылдайды міне барлық министрлерді облыс жаңағы әкімдердің барлығын тез арада отставкаға жібереміз барлық деңгейдегі әкімдердің міндеттерін уақытша атқарушыларды мемлекет және ұлттық компаниялар басшыларын тағайындау туралы қаулы қабылдайды уақытша үкіметтің министрлер кабинетін құру туралы қаулы қабылдайды қазіргі парламентті және барлық деңгейдегі мәслихаттарды тарату туралы қауіпсіздік кеңесін тарату туралы президент аппаратын тарату туралы назарбаев пен оның отбасы мүшелеріне қудалаудан мүлкін тәркілеуден және тағы да басқа толық иммунитетке кепілдік беретін конституция нормаларын жою туралы саяси себептермен қудаланған адамдарды бас бостандығынан айыру орындарынан дереу босату және оларға қатысты қылмыстық істі тоқтату туралы тізімдер құқық қорғау орган ұйымдарымен келісіледі уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері туралы қаулыны қабылдайды міне құрметті қазақстандықтар бұл астана қаласында болатын іс әрекеттер тек қана бейбіт түрде ұйымдасып көшелерге шығып осы алаңға шығып әкімдіктердің алдына барып билікті тек митингілер арқылы өзгерте аламыз осы митинге ұйымдасып тұрып шығу үшін құрметті достар сіздерді өздеріңіздің жақын сенімді дос жора жолдас бір сізбен сенімді адамдарыңызбен бірге яшық құрып қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесінің штабына байланысқа шығуға шақырамыз міне осы қаулылар қабылданғаннан кейін одан кейінгі жасалатын іс уақытша үкіметтің қаулылары жарияланғаннан кейін наразылық білдірушілердің бір бөлігі құқық қорғау органдарының халық жағына өткен өкілдерімен бірге военныйлар полиция қызметкерлері белікті алғаннан кейін халықтың қатарына өтеді халықтың жағына өтеді сол өткеннен кейін қаулылар қабылданғаннан кейін ақорда ғимаратына барып оған кіріп қауылда көрсетілген адамдарды тұтқындайды ол назарбаев тоқаев дариға назарбаева жаңағы кнб ның жаңағы төрағалары со, ә, сондай ақ одан кейін астана әуежайына кіріп оны бақылауға алады полиция ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратураның ғимараттарына кіріп бақылауға алады хабар ктк қазақстан телекоммуникация компанияларына сондай ақ телефон байланысы мен интернетпен қамтамасыз ететін компанияларға және оларды бақылауға алады уақытша үкімет назарбаевтың тоқаевтың және де басқа да жоғары лауазымды тұлғалардың қамауға алынғанын және биліктің халыққа берілгенін жариялайды ол жаңағы компанияла теле, телеканалдардан әлеуметтік желілерден жариялайды құрметті достар тәртіппен дисциплинаны сақтаймыз осы тәртіп дисциплинаны сақтау үшін ұяшық құрып ұйымдасып іс әрекет етіңіздер келесі іс әрекеттер ол алматы қаласы мен басқа облыс орталықтарында және басқа қалаларда болатын іс әрекеттер мен сіздерге қазір алматы бойынша айтамын ал басқа қалаларда облыстық орталықтарда дәл солай іс әрекет жасаймыз алматыда адам саны елу мыңға ал басқа қалалар мен облыс орталықтарында 10 он бес мыңға жеткенде шерушілер әкімшілік ғимаратына кіреді билік азаматтық қоғам өкілдерінің арасынан шыққан жегілікті өзін өзі басқару органдарын құрайтын наразылардың қолына өтеді уақытша үкімет қаланың облыстың уақытша әкімін тағайындайды төртінші жегілікті өзін өзі басқару органдары құрылып уақытша әкім тағайындалғаннан кейін бұл жайлы әлеуметтік желілерде хабарланады одан кейін бесінші жергілікті құқық қорғау органдары ішкі істер министрі жергілікті полиция қызметі ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратура сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі басшыларының барлық орынбасарлары қалалық әкімдікке келіп уақытша үкіметке бағынатындығы жайлы көпшілік алдында хабарлауға міндетті жергілікті өзін өзі басқару органдары құрылып уақытша әкім тағайындалғаннан кейін шерушілердің бір бөлігі халық жағына өткен құқық қорғау органдарының өкілдерімен бірге қалалық әуежайға барады оған кіріп бақылауға алады полиция ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратураның ғимараттарына барады оларға кіріп бақылауға алады хабар ктк қазақстан телекоммуникация компанияларына сондай ақ телефон байланысы мен интернетпен қамтамасыз ететін компанияларға барып оларды бақылауға алады уақытша әкім қаланың облыстың уақытша үкіметтің бақылауына өткені жайлы хабарлайды әдеттегідей тәртіп дисциплинаны сақтаймыз достар міне достар тек осы бейбіт шерулерге шығу арқылы біз билікті өзгерте аламыз сол үшін сіздерді ұйымдасып іс әрекет етуге шақырамын одан кейін міне осы іс жасап билік халықтың қолына өткеннен кейін енді сіздер сұрақ қоярсыздар билікті өзгерттік қандай өзгерістер болады дегендей міне сол өзгерістерді қысқаша ғана тоқтала кетейін мен қазір бір бөлігін ғана айтамын бұл уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері бұл мысалы жиырмасыншы қараша күні билікті халық өз қолына алып уақытша үкімет құрылып режимнің көзін құртқаннан кейін келесі күні шұғыл тез арада орындалатын экономикалық шешімдер ол бірінші қазақстандағы барлық азаматтардың тұтынушылық несиелерін есептен шығару өздеріңіз білесіздер құрметті достар әлі күнге қазір мысалға адамдар киімді тамақты продуктыны уже кредитке алатын жағдайға жетті өйткені халықтың тұрмыс тіршілігі өте төмен кем дегенде жеті жарым сегіз миллионға жуық адамның кредиті бар біреуінде бір миллион екі миллион 5 миллион үш миллион екі жүз мың үш мың дегендей міне осы барлық кредиттер тез арада жабылады екінші 30 миллион теңгеге дейінгі тұрғын үйге берілген ипотекалық несиелерді есептен шығарады ойлаңыздар 8 миллион адамның кредиттері тез арада жабылады одан кейін жеңіс митингісінің әр қатысушына 5 миллион теңге 10 доллардан төлейді егер сіздің отбасыңыздан 4 адам 5 адам қатысса ода, онда барлығы бір отбасына әр адамға 10 доллардан есептесеңіз 4 адамға 40 доллар 20 миллион теңге ала аласыдар сіздің қатысуыңызды растау азаматтық қоғамның беделді өкілдерінен тұратын жергілікті комиссиялардың 21 қалада құралатын комиссиялардың шешімімен фото бейне фото бейне кадрлармен анықталады сол бейбіт жаңаға жеңіс митингісіне шыққан кезде жеңіс уже міне әкімдіктің алдына барып халық билікті қолына алған кезде өздеріңізді суретке видеоға әдем әдемі мындай фондарға тұрып түсіп соның барлығын жасау керек одан кейін жеңіс митингісіне халық жағына ашық түрде өткен құқық қорғау органдарының полиция әскери ұлттық қауіпсіздік комитеті прокуратура курсанттарды қосқанда әрбір қызметкеріне 50 мың доллардан төленеді ол 25 миллион теңге қазіргі жемқор биліктің қылмыстық ешқандай да бұйрығын орындамай өздерінің жаңаға шиті бар қаруы бар барлығымен халықтың қатарына публично өткен полиция қызметкерлері курсанттар военныйлар әр қайсының адам басына 25 миллион теңгедей алатын мүмкіндігі бар бұның барлығы құрметті достар адам шығынын болдырмау үшін жеңіс митингісінде халық жағына өткен барлық тәртіп сақшылары бұрын жасаған құқық бұзушылықтары үшін рақымшылыққа ілінеді міне сол себепті енді сіздер келесі сұрақ қоюларыңыз мүмкін полиция қызметкерлері военныйлар бізді митингке шығармайды алаңға жеткізбейді орынды жауып тастайды деген сол себепті біз сіздерге әр қалада қанша полиция қызметкерлері бар ә, соларды сіздерге айтып санап берсек пе деп едік енді сіздер ойлаңыздар астанада елу мың жүз адам шықтық алматыда елу мың жүз ал қалған региондарда 15 бес жиырма отыз адам шықтық дейік ал полиция қызметкерлерінің саны астана қаласында үш мың алматы қаласында үш мың қалған 19 тоғыз белсенді қалаларда 500-ден 700-ге дейін полиция қызметкерлері бар миллиондаған халық тұратын шымкент қаласында мың ғана полиция қызметкерлері ал ақтауда 700-ден аспайды құрметті достар осы күні 20-ші қараша күні президенттік сайлау жаңағы заңсыз сайлау болатын болғандықтан мына полиция қызметкерлерінің көбісі ғимараттарды әкімдіктерді жаңағы сайлау учаскелеріне екі үш адамнан охрана ретінде жіберіледі олар сол жерде тәртіп сақтап күзетіп тұратын болады сол себепті полиция қызметкерлерінің ондай халықты митингке шығармайтындай мүмкіндігі болмайды себебі өздеріңіз көрдіңіздер қаңтар айында ақтау атырау алматы қызылорда көптеген полиция военныйлар осы халықтың қатарына өтіп халықпен бірге митингіде көрген болатынсыздар тіпті видеоларды қараған болсаңыздар ақтау қаласында қарусыз бейбіт халық военныйларды машинамен қуалап жүріп ұстап қаруларының барлығын өткізіп етіп, олардың барлығын отырғысып қойып халықтың қатарына өткізген болатын егер халық мыңдаған жүз мыңдаған болып шығатын болсақ полиция қызметкерлері ешкім ештеңе істей алмайды уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдерін жүзеге асыру үшін шамамен 20 миллиард доллар қажет уақытша үкімет бұл шараларды режим өзгергеннен кейін екі үш ай ішінде жүзеге асырады құрметті достар назарбаев айтқандай о құдай қаласа 2020-да, 2030-да өмір сүреміз жақсы өмір сүреміз қазір енді тоқаев айтып, айтып жатыр ойбай халық мені қойла, қолдады менің референдумды, конституцияға өзгертулерімді енгізуге көмектесті халық менімен бірге енді 2060-та құдай қаласа жақсы өмір сүреміз дейді бірақ олардың айтып жатқаның барлығы өтірік қазақстанда ешқандай да партиялар тіркелген жоқ митингтерге рұқсат берілмейді қаңтар қырғынынан зардап шеккендердің ешқайсысын жаңағы ақтап шығарған жоқ ұрып соғып халықты өлтіріп қамап жаңағы қинаған полиция қызметкерлерін сондай қылмыстық іс әрекеттер жасаған ешқайсысы жазаланған жоқ себебі бұл билік халықтың тұрмыс тіршілігін халықтың жағдайын ойламайды халыққа түкіргені бар құрметті достар біздің 20 қараша қолымызда өте үлкен мүмкіндік бар мен сіздерге қазір астана мен алматы қаласында және басқа қалаларда қалай іс әрекет ету керектігі жайлы және. және уақытша үкіметтің шығыл орындалатын шешімдері экономикалық шешімдері жайлы айттым келесі эфирлерде мен басқа да жаңағы саяси экономикалық жалақылар қалай өседі қаншалықты жалақы болады пенсиялар қалай өседі сол программалар жайында айтатын боламын ал менде бүгінге осы құрметті достар біздің каналдарға тіркеліп осы видеоны достарыңызбен жақындарыңызбен бөлісіп саяси жағдайға еліміздегі болып жатқан жағдайларға белсенді араласуға шақырамын алға қазақстан